емес шешім қабыл отырмыз. Мұндай мызам табиғатта болбаш керек. Егер де біз женский предприниматель деген түшінік кіргізіп алсақ, анда мужской да кіргізіп керек болады да. Белгілі мужской еркектің предпринимательство деген кіргізеді, одан кейін пенсионерлердікі, анан жас балдардікі, оқушылардікі, студенттердікі кіргізеді. Андай болбаш керек болады да. Себебі жыныстық бойынша ішкерлік бөлінбеш керек. Біраз болып қалса, бәлкім бір қандай бір мен білмеген мақсаттар болушы мүмкін бұға, жақсылық қыламыз деп. Бірақ негізі бұл біраз қиыншырақ болып отырады да, менің пікірім ұшыл. Ең туыр айттыңыз, өзі мұндай болбош керек ішкерлікте, барлығы тең болуш керек. Гендер дейміз, гендерде біз дайыма артықшылықтарды береміз, тең құқылға шайлауға келгенде гендер іштеуге қалады. Квота мәселесін қарашуымыз керек. Бардық жерде тең геде ашып кетеді да шайлауға келгенде де түшіп қалышады да. Сылақ ұйымыз бізге орын берішің керек, квота берішің керек. Басқа ұшырда тең. Еркектерден құқық талашады, еркектерден орын талашады. Ұшыл нәрсені қараш керек, тура. Мен өткенде ошол төрағабыз өзі қолдап беріп атады мыйзамды деп мен жылуу пикир айтып келдім эле. Бүгүн бир аз калпычы болгондой болуп калдым мен дагынчы. Аялдардын статистиканы караңыздар, ишкер аялдардын үй жумушун 97% аялдар аткарат экен да. Анан ишкердикке келгенде же алар мамлекеттен кредит ала албайт, банктан кредит ала албайт, донорлор ушундай баягы эл аралык уюмдар бул көтөрүп атат да, ишкерлер менен жолукканыбызда алар өздөрү сунуш берди. Экинчи беренеге ишкер аял деген эле терминди киргиздик. Силерден бийлик талашкан эч ким жок, айланайын эркектер. Аман болгула, андай көз караштан кетели. Эми биз аялдар аялдарды колдобосок, аял кордолгон аял, зордолгон аял, баласы менен көчөдө калган аял болуп атат. Ошон үчүн ишкердикте 1-2% эле экен аял байкуштарчы.